ауру барлық халық біледі. Өйткені бұл ауруды егер асқынып кетсе, емдеу өте қиын болады. Асқынған ауруларды біздің медиктер кейбір әр уақытта олардың бәрін емдеп жазып шығаруға мүмкіншілік болмай қалуы мүмкін. Сондықтан біріншіден осы обыр ауруын аз болу үшін өзіңіз өміріңіздің тамағыңды ішкен, соның былай айтқанда жағдайларын қарап, біз қазақтар әсіресе мынау сүретті жақсы көреміз. Содан кейін мынау майды шыжырған жағдайларды жиі жейміз. Олардың ішінде канцероген деген нелер бар, факторлары ол адамды ертең осы обыр ауруына алып келуі мүмкін. Одан басқа тағы да ол ұзақ стресстер болады, солар иммунитеті адамның кішірейтеді мүмкіншіліктерін, сосын ол адамның ішіндегі сол обыраулың тәндері өсіп, ертең ауыр жағдайға алып келуі мүмкін. Сондықтан осы өзіңіздің өміріңізді, өзіңіздің тамақ ішкеніңізді, соның бәрін байқап отыру керек. И мына былай айтқанда күннің көзіне күйуді де өте оның жамандылықтары көп, әсіресе мынау терінің ауруының онкологиялық келеді көп. Сондықтан ол жағында байқау керек. Обыр ауруының басталуы да өте білінбейді адамға, сондықтан осының өзіңізді сақтап қалу үшін көптеген өздеріңіздің ішкен тамақтарыңыздың, жұмыстарыңыз, стресстеріңізді и әрмен қарай скрининг пен профилактикалық дәрігерге қаралуға ұмытпау керек. Оны қарастырғаның біріншіден ол жаңа айтым сол канцероген болмасын. Екіншіден айтатын жағдай ол өзіңіздің былай айтқанда жаңағы стресс деді жаңа өзіңіз солардан әрмен қарай болу керек, әрі болу керек. И оның нағыз сондай керемет қайдан келетін 3-4 ауруларда бар. Сондықтан біздің мақсатымыз осы экологияны жақсарту, тағы да мынау нитраттар мен нитриттер мынау біздің ішкен тамақтарда аз болу керек. Соның арқасында біздің организмімізде обыр ауруына болуына олар қарсы болады. Жаңа айтқан обыр ауру өзінің басталғанда қандай жағдайда екенін білінбей бастырады. Ешқандай білінбейді, обыр адамның ішінде бар. Сондықтан оны скрининг болғанда, скрининг деген нәрсе маммография дейді. Маммографияны өткенде адам ішіне білмейді, а оның ішінде маммография көрсет мынандай обыр бар екен. Сол обырдың әрмен қарай уақытында табылады, өйткені адам білмейді. Ол өзі кішкентай, 1 сантиметр болады, 0,5 сантиметр, жарымса адам оны білмейді. Сондықтан осы маммография деген скрининг дүниежүзінде өзінің пайдасын көрсетті. Сондықтан біздің үкіметте де ол тегін осы әйелдерге жасалып жатыр. Екіншіден мынау колоректальный обыр дейді. Мынау ол латындық сөз. Мынау тош, мынау тік ішектің аурулары. Оған ол үшін мынау адамдар өзінің үлкен дәретін береді. Соның ішінде олар өздері қазір әртүрлі нелер бар. Мынандай гемокульт тест дейді, сол тестті алып байқайды. Егер де ол дәреттің ішінде қан болса, қанның клеткалары болса, ол кісінің ішегін тексеру керек. Сондықтан оны үйде жасайды кейбір көп кісілер, өзі соны алады, тест алады. Мынау өзінің 50-ден 70-ке дейінгі адамдар, әйелдер де, ер кісілер де соны байқап отыру керек. Сонда егер де ештеңе болмаса, қан болмаса сол үлкен дәретте, оған ештеңе әрмен қарай тексеру керек жоқ. Егер де қан табылатын болса, колоноскопия деген, ректоноскопия деген осында тексерісі өту керек. Солар егер де ол білінбеген жағдайда осы ішектің обырын табуға болады.
сондықтан ол оның да пайдасы көп. Үшіншіден, мынау әйелдердің жатардың мойнының ауруы, оны әйелдер поликлиникаға келгенде мазок береді, соның арқа оны цитологты қарап, адам білмеген жағдайда, сол әйел білмеген жағдайда, осы обырдың басталып жатқанын ол білмейді, а ол табылады, еткенде бірнеше осы тән дейді, осы клеткалар ішінде тапса, соның басталғанын біз біліп, сосын уақытында ем ол кісіге ем жасап, оны былайтқанда жазып шығару болады. Сондықтан осы клиниктің пайдасы адам білмеген жағдайларда осы оның қалай осы ол кісінің ауырғанын табуға болады, өзі ол кісі білмеседі. Мен сізге айтайын, біздің де былай айтқанда, біз былтыр 17 мың мынау не таптық, осы рактың алдында болатын ауруларды. Ал рактікі 140-120, 7-8% ғана табамыз скринингті. Но бірақ та ол көп емес, осы обырдың алдында болатын ауру тапқан, соның пайдасы көп. Сондықтан біз тапқан ол обырдың алдындағы осын ауруды емдесек, ертең ол обыр айналып кетпейді. Сондықтан оның пайдасы көп. Ал қалған мынау 100-120 осындай аурулар, 93-14-140 адамға ол ерте стадияда табылады, сондықтан ем оған жақсы қонады. Өйткені ерте табылған ауру жақсы емделінеді. Енді ақырғы осы 20 жылдың ішінде, 25 жылдың бірінші орын әйелдерге болды. Өйткені кеуде безінің ауру өте керемет жоғары болып тұр. Бұрын егер де өкпе ауру болған кезде ер адамдар жиі ауыратынды. Қазір енді емшек безінің ауруының осында жиі кездесуінің арқасында әйелдердің осы ауру саны көбейіп кетті. Сондықтан осы жағдайды қазір былай айтқанда дүниежүзілік проблема. Біздің Қазақстанда ғана емес, көп жылдар, 15-20 жылдың өзінде, батыс Еуропаның өзінде осы бірінші орынға обыр, кеуденің безінің обыры бірінші орынға келген. Біздің Қазақстанда да қазір осы жағдай байқалып жатыр. Оның бірінші орын сол жаңа айтты безі, содан кейін сосында терінікі, содан кейін өкпенікі, содан кейін асқазанның ауруы, содан кейін ерлердің жынысы, содан кейін жатыр мойының аурулары кездеседі. Кеуде ер адамдарда кеуде обыры болады, өйткені былай бүкіл бәрін жүзге алсақ, сол ер адамдардың соны 1%-ға жуығы ер адамдарды кездеседі. 99% дәйелдер болса, бұл кісілерді сол бір. Сондықтан біз олар келгенде оны тексеріп, егер де осындай бір өзгеріс болса сол жерде, соған дұрыс қараймыз, өйткені ол обыр өте күрделі емдеуге келеді. Өйткені еркектердің обырлары асқынып кетсе, емдеу өте қиын. Оның алғашқы ауырғанда беретін ешқандай басында білінбейді. Адамда ешқандай өзін-өзі сезбейді осы аурудың өтіп отқан. Сондықтан ол екінші, үшінші стадиялар кезінде ауыра бастайды, өзін аппетиті төмендейді, содан кейін ұйқысы азаяды, және өзін-өзі жүдей бастайды. Неге екенін белгісіз. Сол уақытта адамдар барып өзінің дәрігеріне барып қарау керекті, сол дәрігердің ол тексеріп, ол басқа аурулардың мүмкін болуы керек. Сондықтан егер обырдыға осы болатын болса, олар артынан жібереді осы біздің онкологтарға. Мұнда айтқанда мынау бірінші стадияда табылса, осы обыр ауруы 5 жылда 95% өтеді. Екінші стадияда табылса, бірінші стадия, ол 80%-ға дейін. Үшінші стадия там 60%-ға, төртінші стадия ол уже 1 жылдың ішінде жетпей қалады. Сондықтан бұл аурудың ерте табылғаны өте маңызды.
Өйткені, егер де ол асқынып кетсе, 3-ші, 4-ші стадия болса, емді өте қиын, және өте қымбат болады. Өйткені, операциядан басқа, жаңағы сәуле емдерімен, радиология емдері өтеді, сонан кейін химиотерапия өтеді, иммунотерапия өтеді. Оның өзі, осы дәрілер өте қымбат, үкімет оны батыс Европадан, Американы сатып алады, бағалары өте жоғары. Сондықтан ем бір адам, егер де бірінші стадияда болса, оның емі бір-екі мың доллар болса, үкіметке, а егер де үшінші, төртінші стадияда, олар уже 200-300 мың, 500 мың доллар, кейбіреулер миллион долларға дейін. Кейбір байлар сайт, а бізде сол 200-300 мың долларға дейін осы емі үкіметке түседі.